Аманжол Әлтай, айтыскер ақын, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері. Әрбір саналы адамның мынау фәни өмірдегі ең қастерлі, ең ардақты, ең қарыздар тұлғасы ол дүниеге әкелген ата-анасы деп олынан. Өйткені адам өсіп, ер жеткеннен кейін ақыл есі кіріп, азаматтық тұлғасы қалыптасқаннан кейін ол қашанда өзінің ата-анасының алдындағы қасиетті борышын, қасиетті парызын ешқашан ұмытпау керек деп ойлаймын. Сол секілді әр адамның жүрегіндегі ең бір тылсым, ең бір ыстық, ең бір әдемі, ең бір көркем сағыныш ол ата-анаға деген сағыныш деп ойлаймын. Мен өзім үлкен өсіп өнген ордалы шаңырақта дүниеге келдім. Қазақтың көшпелі өмір салтына сай қойшының қоңыр үйінде, қойшының киіз үйінде ер жеткен қазақтың баласымын. Соған сай менің ата-анама деген жүрегімдегі, көңілімдегі сағыныштың барлығы сол ата-анамның дала төсіндегі, сарыарқаның сайын даласындағы абыз дала кеудесіндегі кең жайлаудағы ата-анамның қарапайым тіршілігіндегі әрбір мені өсірген кішкентай есім кіргеннен бастап осы азамат болғанға дейінгі өсірген әрбір сәттері мен үшін аса бағалы, аса ардақты сағыныш, керемет бір ең бір бағалы, ең бір ыстық сезім деп ойлаймын. Мен өзім сол өсіп өнген біз бір шаңырақта бір әкеден, бір анадан 14 бала өсіп өстік, дүниеге келдік. Сол 14 баланың ең кенжесі болып өстім. Енді белгілі ғой, қазақтың ұлттық бала тәрбиелеу дәстүріне сай әрбір шаңырақта да солай деп ойлаймын, кенже баланы еркелетіп өсіреді, кенже баланы бетінен қақпайды. Тіпті әкенің қабағы қанша жерден қатты болса да, анау алдыңғы үлкен балаларына қатты болғанмен ол бәрібір де кенже баласына келген кезде ата-ана жұмсақ болады. Соған сай мен былай сараптап қарап отсам, өмірімде маған не әкем, не анам қатты ұрсып көрмеген екен. Сол еркелетіп өсірген. Бірақ осы әке анамыздан кәдімгі әкеміздің қабағынан қаймығып, анамыздың жаңағы қой дегеніне біз үшін үлкен бір кәдімгі мән мағынасы зор ананың ескертуі, ол одан үлкен ескерту жоқ болатын. Енді жаңа өзім айтып отырғанымдай, мынау қоғамда, отбасында жалпы бүгінгі таңдағы бір үлкен бір қоғамдық проблемаға айналған мәселенің бірі отбасындағы әкенің орны, ананың орны. Соған қараған кезде бала кезімізден бірдеңе бүлдіріп қойсақ, бірдеңені жаңағы дұрыс істемей қойсақ, әкеміздің бізге ең бар шешеміздің, анамыздың айтатыны кешке әкең келгенде әкең айтам дейді. Бұдан өскен, бұдан үлкен біз үшін жаңағы жазалаудың түрі жоқ. Сонда жаңағы әкеме айтып қоймаса екен деп ерекше жаңағындай бір жанталасатын біз. Сонда әкеміз кәдімгі қатты ұрыспаса да, қатты зекінмесе де сол әкенің қабағыменен ер жеттік. Енді қойшының кәдімгі жайлаудағы киіз үйі, кәдімгіндей жылқы бағып, қой бағып, төрт түлікті бағып, сол әкемізге көмектесіп кішкентайымыздан сол жайлауда қиялшыл, жаңағы арманшыл қойшының баласы болып ер жеттік. Сондағы менің ата-анамның, әкем мен шешемнің мысал үшін менің көзімше, балалардың көзінше бір-біріменен дауыс көтеріп ұрсысқаным,
не болмаса біздің көзімізше басқа біреулерді жамандағанын, біздің көзімізше біреуді өсектеп айбаттап отырғанын мен естімеппін де, көрмеппін де. Кейін өзім әке болғаннан кейін, өзім атана болғаннан кейін жаңағы ойлап отырсам, ата-ананың осы мінез құлқында үлкен бір бабалардан келе жатқан ұлағат, аталардан келе жатқан бір керемет дәстүр бар екен ғой деп кейін жүрегіме түйдім. Өйткені қазақта сөз бар, ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің дейді. Мына өсіріп тәрбиелеп келе жатқан баласы жақсы болу үшін ата-ана сол жақсы ұлық қасиеттер баласының бойына дару үшін ең бірінші кезекте ата-ана өзінің бойын түзеу керек екен ғой. Сонда жаңағы әкеміз бен анамыздың ғайбат айтпауы, өсек айтпауы, біздің көзімізше бірін-бірімен ұрыспауы, осының барлығы тек қана жаңағы өздерінің дұрыс өмір сүру формасы ғана емес, бала тәрбиелеудегі үлкен бір мектеп екен. Бұл кейін өзіміз әке болған кезеңде, өзіміз ата-ана болған кезеңде ата-анамыздан осы көргенімізді әрі қарай жалғастырып іске асыруға тырыстық. Анамның жаңағы ең бізге қатты айтатыны сол кешке әкең айтам дейді. Сонда әкеңе айтам деген кезеңде осы біздің жүрегімізде бір ерекше бір не болады, бір қайдың мазасыздық пайда болады. Әкем айтып қоймаса екен деген секілді алаңдаушылық. Сонда анау сосын кейін өсе келе бірдеңе әкемізден анамыздан сұрасақ, жаңағы бір жерге баруға бола ма, ананы алайық десек, міндетті түрде анамыз айтатын, әкеңнен сұрайын дейді. Сонда енді былай қарасаң, енді анамыздың өзі де шешіп өзі де нете беретін мәселе, бірақ бұның осының барлығының өзегінде, астарында мына қазақтың сонау ғасырдан бері біздің ұлттық діліміздің, ұлттық қасиетіміздің үзілмей, бұзылмай келе жатқанының бірден бір себебі жаңағы қазақ аналарының баласын дұрыс тәрбиелеуінде ғой деп ойлаймын. Мына бүгінгі өкінішке орай бүгін қоғамда кейде кездесіп жатады, мысалы үшін кейбір аналары жаңағы балаларының көзінше әгі күйеуіне қарсы шығып, күйеуі бірден айтса тойтарып тастап жатады. Не болмаса әке мен баланың арасында бір конфликті болып жатса, жаңа міндетті түрде баласын жақтап шыға келеді. Содан кейін әрине бүгінгі қоғамда мына кездесіп жататын әгі әкесіне бағынбай, әкесіне қарсы шығып, әкесін сыйламай жататын жағдайлар мына қоғамдағы әкенің рөлінің түсіп кеткенінің бір белгісі осыдан ба деп ойлаймын. Өйткені баланың ата-анаға мерімді болуына, баланың әсіресе әкесін тұлға ретінде, әкесін бір үлкен өнегелі тұлға ретінде танып өсуіне ананың атқаратын рөлі ерекше ғой деп ойлаймын. Осындай бір жаңағы баланың әкені, ата-ананы ардақтаудың әліппесі ол ананың тәрбиесінде жатыр. Біздің бата бабаларымыз сонау кешегі көшпелі заманында, хан замандарынан бастап қараңызшы, әріге бармай-ақ, қазақ бала тәрбиесіне ерекше мән берген. Бесікте тербеліп жатқан баланың дұрыс жаңағы егер ер бала болса, дұрыс кәдімгі рухты, айбарлы, айдарлы ұл болып өсу үшін соған бүкіл ақыл күшін, білімін салған. А қыз болатын болса, оның инабатты, мейірімді, оның бір көркем болып бойжету үшін соған қазаққа ерекше жаңағы мән берген деп ойлаймын. Әгі 60-қа, 70-ке келген біздің үлкен ақсақалдарымыз, академиктеріміз болуы мүмкін, жазушылар болуы мүмкін, не болмаса басқа салада ғалымдар болуы мүмкін, мына 70-ке, 60-қа келсе де ата-аналары туралы көп айтқанды жақсы көреді. Ата-аналысы туралы естеліктерді айтып отырады. Сол кезеңде бір ерекше, бір кәдімгідей бір керемет жаймашуақты сезімге ие болады. Оның барлығы неде жатыр? Біздің қазақтың ұлттық болмысындағы кәдімгі әкені сүю, ананы сүю, ата-анаңды ардақ тұту деген секілді үлкен осы бір қағиданың, осы бір үлкен ұғымды қастерлей білген дәстүрімізде жатыр. Енді осы дәстүр бүгінгі мына Европаға қарап елеңдеп кәдімгі әгі төрткіл дүниеден жақсы информациямен қоса бір ұлтты аздыратын, ұрпақты аздыратын небір лас информацияның қазір ақпараттың заманында мына ой санаға, ақыл жүйеге еніп жатқан заманында соларға бірден бір қарсы тұратын иммунитет ол біздің имандылығымыз, ол біздің
осы ата дәстүрдегі осы ата ананы сыйлау, досыңды сыйлау, қоғамды ортаңды сыйлау дұрыс азамат болу жолындағы біздің салт дәстүріміздегі үлкен пәлсапалық тәрбие ойлар деп ойлаймын. Оны бұл мәселеге біздің қазақ-қазақ болғалы еш қашан жай баяу қарап көрген емес. Біздің бабаларымыз сол қоғамды ойды қалыптастыратын кәдімгі би шешендеріміз болсын, сонау кешегі көшпелі замандардағы қазақ ақын жыраулары болсын, осылардың барлығы кәдімгі санаға құйып, ой санаға құйып кәдімгіндей айтып-айтып отырған. Мен өзімнің ата-анаммен мақтанамын. Мен өзімнің менің көңілімдегі құрмет ол ата-анама деген құрметті ештеңемен жаңағы теңеп, ештеңемен жаңағындай салыстыру мүмкін емес, өйткені ең бірінші ананың азаматтың бойындағы ерекше құрмет ол ата-анаңнан басталу керек. Мен айтқан болар едім. Ата-ананың ризалығын алмаған бала ол Алланың да ризалығына бөлінбейді. Ата-ананың ризалығын алмаған бала ол ешқашан халқының ризалығын аламайды. Ата-анасын риза қып жаратпаған бала халқын ешқашан жаратпайды. Кейде мына бүгінгі әлгі осы қатыгезденген қоғамда неше түрлі оқиғаларға көріп естіп жатасың. Жаңағы ата-анасын қазіргі замандағы қазақтағы мысалы үшін сонау ертедегі қазақтың өмір тіршілігіне назар сап қарайықшы. Қазақтың даласында түрме абақтының болмауы, қазақ даласында ешқашан кәрілер үйінің болмауы, қазақ даласында жетімдер үйінің болмауы осының барлығы ненің әсері? Біздің ата-бабадан келе жатқан дәстүрдің әсері. Бүгінгі күндегі жаңағы жетім қаналарда толтырып жатқан тастанды жетім балалар, не болмаса қарттар үйіндегі кемсеңдеп жаңағы жатқан кәдімгідей балаларының қатты жүрегінен налып осы қартайған шағында өмірдің қасірет тауқыметін көріп жатқан қарттар үйіндегі кәрілер. Мысалы үшін оның ішінде оның барлығы баласы жоқ қарттар емес. Оның ішінде кәдімгі баласы керемет әкім бастық болып отырған ата-аналар бар. Оның ішінде балалары керемет миллионер болып отырған ата-аналар бар. Бірақ оның баласының бастық болғанында, бақуатты болғанында, ол баласының кәдімгі миллионер болғанына не пайда? Егер ол кәдімгі жаңа Бұхар атамыздың тілімен айтқан кезде аязды күнде айналып, тұманды күнде толғанған, кәдімгі бүкіл түн ұйқысын төрт бөлген асыл анасын, асқар тау әкесін ардақтай алмаса, өзінің кең сарайынан соларға бір кәдімгіндей бір 10 квадрат жер табылмаса, ол қандай бала, ол қандай перзент? Сондықтан мен айтқан болар едім. Адамның адамшылық келбеті, адамның бойындағы үлкен ұлық қасиеті ол ата-анаңды сыйлаудан басталады. Сондықтан мен өзімнің мен енді анамның 44 жасында тудым, әкемнің 46 жасында тудым. Енді кәдімгі 40-тан асқаннан кейін туған баласы болғандықтан әрине анам 71 жасында дүние салды. Әкем 80-ді орталап, 80 мен 90-ның ортасына келгенде 85 жасында дүние салды. Сол ата-анамды енді бір перзенттей, бір перзенттік борышымменен кәдімгі ақылым жеткенше, шамам жеткенше алақанымда аялап өттім де, аяладым деп ойлаймын. Бірақ оның барлығы айтады ғой, әгер сенің бүкіл Меккеге үш апарып келсең де анаңның бір түнгі ұйқысына жетпейді деп. Сондықтан ата-анаңа жасаған жақсылығыңды кәдімгіндей мен мындай жасадым, мен мындай жасадым деп айту ол артық болады. Сен қанша жақсылық жасасаң да ол сенің ата-анаңның бір күндік михнатына жетпейді деп ойлаймын.